Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Елордада 14-15 қыркүйекте әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезі өтеді. Дінаралық форумға 20-ден аса елден 100-ден астам делегация келеді. Аталған жиынға Рим папасы Франциск, Әл-Асхардың жоғарғы имамы Шейх Ахмад ат-Тайеб және басқа да дін көшбасшылары қатысады. Ауқымды іс-шараға қатысты сұхбаттасатын бүгінгі мейманымыз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ақпарат бөлімінің меңгерушісі Ағабек Қонарбайұлы. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Енді бұған дейінгі съездер бейбітшілік пен келісім, адамзаттың таңдауы, дін лидерлері мен саясаткерлер арасындағы диалог және дін лидерлері қауіпсіз әлем үшін тақырыбына арналды. Енді бұл жолғы басқосудың тақырыбы қандай болмақ және бұл басқосуда не айтылып, не талқыланбақ? Енді өздеріңізге белгілі, әлемді жайлаған жұқпалы дерт көп адамның ажалдың құшуына себепкер болды ғой. Одан кейін қаншама адам әлі емделіп жатыр дегендей. Жалпы осы жолғы әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының 7-ші съезі бұл пандемиядан кейін адамзаттың рухани дамуындағы осы дін лидерлерінің рөлі туралы сол тақырыпқа арналып отыр. Сондықтан да қазіргі таңда осы әлемдегі пандемиядан кейін адамдар қандай халге түсті, олардың рухани әлемі қандай өзгеріске ұшырады, және оған қандай рухани демеу керек, жанның, тәннің саулығы үшін қандай рухани құндылықтар қажет деген мәселеде осы съез күн тәртібіне еніп отыр. Яғни ауруға да төтеп беру үшін адамның рухани әлемі бай болуы керек дейсіз ғой. Әрине. Енді бұл съезге кімдер келмек, қандай делегаттар, қай елдерден келеді? Яғни бұған дейін ресми хабарламаларды айтылды. Мен айтар едім, осы сәтте біздің мынау ислам әлеміндегі үлкен ғұлама, шейх, жоғарғы имам, бұл Әл-Азғардың шейхі Ахмед Тайеб келіп жатыр. Сонымен қоса мына Түркиядан, Өзбекстаннан, Ресейден, жалпы мұсылман әлемінен үлкен дін қайраткерлері, көрнекті ғалымдар келіп жатыр. Сонымен қатар тек ислам әлемі ғана емес, христианның, иудаизм, буддизмде көрнекті өкілдері, дін қайраткерлер келіп жатыр. Және мен айтар кетер едім, осы сәтте біздің мынау Әл-Азғар шейхы діни басқарманың қарашаңырағына келіп, сонымен қатар елордамызда ашылған үлкен жаңа мешітке келіп, жамағатпен кездесіп, арнайы жұма уағызын айтады. Сол жұма уағызына бүкіл халықты, жамағатты ол кісінің уағызына шақырамыз. Енді біз Рим папасы Франциск деп жатырмыз, Әл-Асқардың жоғары имамы деп жатырмыз. Осы сияқты дін лидерлері бізге келеді. Осы дін лидерлерінің келуі біздің өркениетімізге қандай серпіліс береді? Енді әрине, әрбір шараның өзіндік мақсаты бар. Бұл мақсат, қазір мына қазақ халқында жақсы сөз бар ғой, бір күн ұрыс болған үйден 40 күн береке дейді. Сондықтан да мынау біздің пайғамбарымыз, ардақты пайғамбарымыздың бір жақсы хадисі бар. Егер Аллаға сенген мүмін болсаң, онда көршіңді ренжітпе, айналаңа зиян тигізбе дейді. Сондықтан да бұл әлемдегі әрбір болып жатқан оқиға бұл бізді бейжай қалдырмайды. Және оның бізге зияны тимейді деуден аулақ болуымыз керек. Өйткені Румидің жақсы сөзі бар. Егер әлемнің бір бұрышына шоқ түссе, ол міндетті түрде мені күйдіреді дейді. Сондықтан да әлемнің қай бұрышында қан төгіс болады, Алла сақтасын, қай жерінде ұрыс керіс болады, ол міндетті түрде бізге зарар тиюі мүмкін. Сондықтан да дін қайраткерлері осы әлемдегі қан төгіске қарсы тұруға, әлемдегі мына радикализмге, діни терроризмге қарсы тұруға күш біріктіріп, сол біздің алаңды қолданып отыр. Яғни біздің Қазақстанды осы бір бейбіт сүйгіш ел екендігін тағы да паш етуге үлкен мүмкіндік деп айтуға болады. Осы дінаралық форумда біз Қазақстан не айтамыз? Яғни біздің татулық үндеуі, бейбітшілік үндеуі қандай мәнде болмақ? Енді бұл тек діни сипатта ғана болатын үлкен съезде емес. Бұнымен қатар бұл мәселе осы съездің аясында экология мәселесі де көтеріліп жатыр. Сонымен қатар бұл съездің бір мәнінің бірі тек діни татулық емес, бұл қазақтың ұлттық құндылықтарында насихаттауға, қазақтың салтын паш етуге, қазақтың болмыс бітімін әлемге айтуға үлкен мүмкіндік. Сондықтан да жалпы қазақ халқы өзі болмысынан, табиғатынан бейбіт сүйгіш, бірлікті, берекені қолдайтын халық қой. Сондықтан да біздің жерімізге келіп
осы бірлікті, бейбітшілікті айтудың өзі үлкен бір заңдық құбылыс деп айтар едім. Енді осы форумда қандай қорытынды құжатта, қандай декларация қабылданады, қандай пікірлер, ұсыныстар айтылады? Алдын ала болжам бар ғой енді? Әрине, әрине. Жалпы декларацияда мынау әсіресе әйел азаматтардың құқығы, оларды күштеп жұмысқа салмау, олардың үйдің қызметшісі ретінде қолданбау, оларды жаңағындай түрлі өзінің ерік жаңағындай табиғатына тыс істерге жұмсамау секілді мәселе көтеріліп жатыр. Сонымен қатар мына діни сауатсыздық мәселесі де осы декларацияда қабылданбақшы. Сонымен қатар мына форумға съезге қатысушылар әлемнің лидерлеріне, яғни мемлекет басшыларына, бақ өкілдеріне осы әлемдегі қантөгісті тоқтатуға және де бақ өкілдерін жаман адамға үрей салатын, қорқыныш салатын ақпараттар жарияламауға шақырады. Біздің мына еліміздің бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы бұйырса 15 қыркүйекте 4-ші секцияны басқарады. Сол секцияда әлемдегі әйел адамдардың құқығы, оның мәртебесі, олардың әлеуметтік мәртебесі туралы арнайы секцияны басқарып, сонда үлкен мәселе көтеріледі. Шынында да қазір әлемде қарасаңыздар, қаншама 75 миллион адам әйел адамы өзінің ерігінен тыс жүкті болып қалады екен. Және оларды жаңағыдай осы мәжбүрліктен іске қолдану, оларды жаңағыдай табиғатына тыс жұмыстарға жегу деген мәселелер бұл әлемдік деңгейде көтерілетін мәселелер екен. Сондықтан да осы әйел мәртебесі туралы арнайы секция қолданады. Айта кететін нәрсе, енді біздің асыл дінімізде әйел мәртебесі өте жоғары ие ғой. Пайғамбарымыздың бір хадисі бар. Араларындағы ең жақсыларың ол әйелдеріңе жақсы қараған дейді. Іштеріндегі ең жақсы әйелге қарайтын ол менмін дегенді. Сондықтан да біздің дініміз ол біздің салтымызда да, дінімізде де ол әйел затына ерекше құрметпен қараған. Біз қызымызды төрге шығарған халықпыз. Ертең тұрмысқа шыққан кезде оны жаңа жат жұрттық дегенмен де, бірақ оны ерекше құрметтеп, төрге шығарып, сый сияпат жасап, құрметке сыйға бөлеген халықпыз. Сондықтан да біздің де осы съезде қазақ халқының осы әйел мәртебесін жоғары қоятындығын, әйелге құрмет көрсететін жаңағы үлкендерді сыйлайтын дәстүрімізді паш етуге үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Яғни түрлі дін өкілдері бас қосатын бұл жиында біз өркениет дәуірінде өркениеті дамыған дәуірде өмір сүріп жатсақ та әйел мәртебесі, әйел хақы, әйел құқы бұл қашанда өзекті мәселелердің бірі. Иә. Енді тағы бір мәселе, жаһан жұртшылығы ислам діні десе, оны терроризмге апарып теліп байланыстыратыны белгілі. Енді осы халықаралық жиын ислам дінін қорғайтын халықаралық алаңға айналады деп нық сеніммен айта аламыз ба? Әрине, жалпы мынау мұсылмандар бір-бірімен амандасқан кезде ассалаумағалейкум дейді, яғни саған Алланың есендігі мен берекеті болсын дейді. Жалпы ислам дегеннің өзі бейбітшілік деген ұғымды білдіреді. Сондықтан да бұл басқа-басқа біздің елде өтуі, яғни мұсылман елінде өтуі бұл үлкен мүмкіндік. Және өзіңіз айтқандай, бұл исламның ешқандай терроризмге ешқандай үш қайнаса сорпасы қосылмайтындығы, керісінше ислам діні тек бейбітшілікті, осы берекені, татулықты ғана уағыздайтын, осы халықты бірлікке шақыратын дін екендігін көрсететін үлкен алаң, үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Бұған өзге дін өкілдері де үлес қосады ғой. Әрине, әрине. Көзқарастарды өзгертуге. Иә, әрине. Сондықтан да мына ислам әлемінің үлкен дін қайраткерлерінің баяндамасында да осы исламның бірлікті насихаттайтын дін екендігі туралы арнайы үлкен баяндама жасалады. Сондықтан да біздің де осы дін қайраткерлері, имамдарымыз, бас мүфтиіміз де осыны ерекше атап өтпекші. Ал енді өзге дін өкілдерінің діттеген миссиясы қандай, құндылықтарға басымдық береді? Енді әрине, барлық дәстүрлі діннің негізгі мақсаты ол адамзаттың амандығы, бірлігі, татулығы. Сондықтан да біздің де осыны дәстүрлі діндермен ортақ мәселеміз өте көп. Бұл жаңағы нашақорлық мәселесі, мынау ішімдік мәселесі, отбасындағы зорлық-зомбылық мәселесі, яғни мына экологияға зиян тигізбеу деген секілді біздің ортақ мәселеміз өте көп, өте көп. Сондықтан да бізді бір-бірімізден ажырастыратын емес, керісінше біріктіретін мәселелер көп. Осы мәселені біз бірігіп ортақ шешімге келуіміз керек. Ағабек Қонарбайұлы, енді татулықты, бейбітшілікті, ынтымақты ту еткен қазақ халқы үшін бұл үлкен бір әлем алдындағы жиын болмақ, осы абыроймен өтсін дейміз, ісіңізге береке тілейміз. Қадірлі көрермен, біз бағдарламамызды одан әрі қарай жалғастырамыз.